Құрық кеден бекеті қызметкерлері экономикалық тергеу департаменті және көлік прокуратурасының мамандарымен контрабандалық фактының жолы кесілді. Тергеу барысында анықталғандай Құрық теңіз портына Түркиядан жүктеген ауыр жүк көлігі келген. Құжаттарға сәйкес түрік компаниясы жөнелткен жүк алматылық компанияға жіберілуі тиіс. Кедендік тексеру кезінде вагондарда декларацияланбаған тауарлардың бары анықталған. Олардың жалпы кедендік құны 136 миллион 200 мың теңгені құрады. Кедендік төлемдер мен олар бойынша төленетін салықтар 39 миллион 100 мың теңге. Тауарлардың ішінде аяқ киім, балалар мен ересектерге арналған киімдер, тері бұйымдары, медициналық бұйымдарды қосқанда жасырылған тауарлардың саны 100-ден астам пакетті құрайды. Материалдар облыстың экономикалық тергеу департаментіне процессуалдық шешім қабылдау үшін жіберілді.